Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Мен Салауат Фәні 7 А сынып оқушысы Батыр Баян атты шығарманы оқып бітірдім. Батыр Баян, бұл шығармада Батыр Баянның баста кешкен қайғылы оқиғалары туралы суреттеледі. Батыр Баян ол өз елі үшін бәріне дайын ер жүрек батыр. Ол жау қызына ғашық болып қалады. Бірақ оның бауыры Ноян жау қызын да жақсы көріп қалады. Жау қызы және де Ноян екеуі бір-біріне ғашық болып, екеуі қашып кетеді. Оны білген Батыр Баян заланып, қызғаныштан екеуін қуып жетіп өлтіріп тастайды. Оны кейіннен қателігін түсініп, өзі өкінеді. Ол қайта оралып, әскерлерді алып, жауға аттанады. Жауда ол қиналып, өлген бауырын елестетіп, қиналып өледі. Бұл шығармада отансүйгіштікпен өз елі үшін бәріне дайын екенін түсіне аламыз.